Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында ұйымдастырылған салтанатты шарада рухани астананың өсіп өркендеуіне атсалысып, еңбегі сіңген азаматтардың мерейі үстем болды. Оларды қала әкімі арнайы президенттің медалімен марапаттады. Сонымен қатар бірқатар азаматтарға Түркістан қаласының құрметті азаматы атағы да берілді. 30 жылдық тәуелсіздік мерейіміз құтты болсын. Еліміздің егемендігіне 30 жыл ғой, 30 жылда осы жеткен жетістіктер, белестер азаматшалар бүгін құттықталып жатыр екен, бәрін мынау бүгінгі мейраммен және мына алып жатқан марапаттармен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Елдейміз барша қазақстандықтарды осындай тәуелсіз мейрамымызбен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Өте қуаныштымыз осындай азаматтармен бірге марапатталғанымызға. Рахмет. Облыс орталығын 2 жылдан астам уақыт басқарған Рашид Аюпов та марапаттан шет қалмады. Оған Түркістан қаласының құрметті азаматы медалі табысталды. Рашид Абатұлы өзіне көрсетілген құрметке, өзімен бірге қызмет еткен жандардың еңбегіне алғыс білдірді. Ал жалпы бүгін мына іс-шара әрине барлығы тұрғындар үшін жалғыз осы індеттің келуіне байланысты көптеген іс-шаралардың барлығында шектеу бар, өкінішке орай, бірақ жалпы бүгін мына